Саламатсыздар ма құрметті көрермендер, 66 сеп, 5 сынып, математика, мектеп баспасы. Өрнекті ықшамдаңдар делінген, ықшамдайық. Біріншісі 103x, минус жақшасында 44x, қосылған 18x. Бірінші жақшаның ішін орындап, кейін азайтуды орындасақ болады, немесе жақшаны ашып, азайтуды орындасақ та болады. Бірінші біз жақшаның ішін орындайық. Жақшаның ішінде ортақ көбейткіш x-ті жақша сыртына шығарып жіберсек болады. Сонда 103x минус 44 қосылған 18 x болады. Ортақ көбейткіш x-ті жақша сыртына шығардық. 44-ке 18-ді қоссақ 62 болады. Демек 103x азайту 62x. Енді тағы да ортақ көбейткіш x-ті жақша сыртына шығарсақ 103-тен азайтамыз 62-ні. Көбейтеміз x-қа. Сонда бізде 41x болады. Мұнда біз ұзақ жазбай бұл есепті қысқаша орындасақ та болады. Тек мына алдындағы коэффициенттермен жұмыс істесек болады x-тің алдындағы. Мысалға бұл есепті біз 103x минус жақша ішінде 44x қосылған 18x десек, жақшаның ішінде 44-ке 18-ді қосып бірдесінен жазсақ болады. 103x минус, мұнда 44-ке 18 қосамыз x-тің алдындағы санды, сонда бізде азайту 62x болады. Өйткені бізде түсінікті ортақ көбейткішті x жақшаны сыртына шығарсақ 44 18-ге қосылады. Енді мұнда біз тағы да x жақшасына сыртына шығармайық. 103-тен 62-ні азайтып, бірдесінен жазсақ болады. 103-тен 62-ні азайтсақ, 41x болады сонда. Осылай қысқаша шығарайық қалған есептерді. Келесі екіншісі. -276m минус 172m қосылған 14m. Мына жақша ішінде бізде m ортақ көбейткіш. Жақша сыртына шығарсақ, онда 172 мен 14 қосылады. Бірінші 276m-ді жазайық. Минус 172-ге 14-ті қосып жазып жіберейік. 186 болады. M тең. Мұнда да m-ді арқалады. Алдындағы 276-дан 186-ны азайтамыз. Сонда бізде 90 шығатыны көрініп тұр. 90 m болады демек жауабы. Және үшіншісі 326x қосылған 17x минус 14x. Мұнда бірінші жақша ішін орындасақ, мына жерде азайту бізде. Ортақ көбейткіш x. X жақшасына шығады, сонда жақшаның ішінде 17 азайту 4 болады. Демек 326x қосылған 17-тен 14-ті азайтсақ 3 қалады, 3x қалады демек. Енді мұнда қосу, сондықтан 326-ға 3-ті қосамыз, 329 және x-ті тіркеп жазамыз. Төртіншісі 26z қосылған жақша ішінде 13z минус 5z қосылған z. Сонымен 26z-ті жазайық өзін. Және қосылған 13-тен 15-ті азайтып жазып жіберейік z-тің алдындағы сандарды. 13-тен 15-ті азайтсақ 8z болады және қосу z бар. Егер мұнда z-тің өзі жазылса, алдында бір тұр деген сөз. Демек 26-ға 8-ді қосамыз. 34 және 1-ді қосамыз, 35 z болады демек есептің жауабы. Және 5-ші есебі 35 a қосылған 18 қосылған 15 a қосылған 11. Мұнда бізде ұқсас қосылғыштар 35A мен 15A'ны бөлек қоссақ болады. 35A қосу 15A деп бөлек жазсақ болады.
қосудың орнына ауыстырмалық термдік қасиетін пайдаланамыз және бөлік бос мүше сандарды қоссақ болады. 18-ге қосамыз 11-ді. Мұнда А ортақ көлік шақша сыртына шықса 35-ке 15 қосылады. 50 А болады, қосылған 18-ге 11-ді қоссақ 29 болады. Және 6-ші себебі 42x қосылған 45 қосылған 8x қосылған 45. Мұнда да қосудың орнаусындық термдік қасиеттерін пайдаланып 42x-ға 8x-ті қоссақ болады. Бөлек 45-ке 45-ті қосып жазсақ болады. Мұнда 42-ге 8 қосылады, 50x болады. Мұнда 45-ке 45-ті қоссақ 90 болады. Мұнда бізде қосамаймыз бір-біріне, өйткені мұнда x болу керек бір-біріне қосу үшін, немесе мұнда x болмау керек. Мұндай жағдайда осылай қалады. Және 7-сі 12y қосылған y қосылған 52 қосылған 8y қосылған 3. Сонымен y-тарды бөліп қоссақ болады 12y қосылған y қосылған 8y. Және қосу сандарды бөліп қоссақ болады 52 қосу 3. Мұнда алдындағы тұрған сандарды қосайық, y-тың мұнда 12, мұнда жазылмаса бір тұр деген сөз 13. 13-ке 8-ді қоссақ 21. y дейміз және қосылған 52-ге 3-ті қосамыз 55. Және 8-ші 204b қосылған 30b қосылған 6b қосылған 56. Мұнда да бұлар бар өрнектерді өз ары қоссақ болады. Сонымен балар бар өрнектерді бөліп қосайық. 204b қосу 30b және қосу 6b. Және тек 56 екен. Бос мүше сандардан. Мұнда алдындағы сандарды қосамыз бір-біріне. Бұның алдындағы 204-ке 30 болса 234, 6 болса 240 және b болады көбейту. Және қосу 56. Әріпке көбейтіп жазғанда көбейту белгісін жазбай қойсақ болады, бірақ көбейту бар деп түсінеміз. Сонымен берілген өрнектерді ықшамдадық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.